Өзгеде ақпараттар, КТК-да бәрі жаңа. Арнамыз жаңа маусымда жаңа ғимаратқа көшті. Жаңалықтардан бастап, барлық бағдарламалар енді жаңа студияда. Сондай-ақ күзгі тұсаукесерлер шеруінде бір қатар тың жобалар әзірленіп жатыр. Ойын-сауық түрлі негізделген әлеуметтік қоғамдық бағдарламалар мен қызықты ток-шоулар ешкімді бейжай қалдырмайды. КТК түсірген фильмдер мен сериалдар да дайын. Жаңа маусымның жайы тілшіміз Салтанат Шырынханның бейнематериалында. Бұл ғимарат 1958 жылы аппараттық студиялық кешен ретінде салынған. Содан бері отауызды орақ тілді журналистердің отауына айналды. Бұл жерден талай дүлділ жалпақ жұртқа жаңалық таратты. Қабырғасы әйнекпен қапталып, бағаналары гранит тастармен бекіген нысанның 1993 жылдардағы ішкі көрінісі. Мынау қазір барлығы қайта жаңарды. Енді КТК телеарнасының журналистері жаңа техникамен жабдықталған жаңа жұмыс орнында өз қызметтерін жалғастырады. Осындай жағдайдың жасалуы бұл журналистердің жұмысына жаңа күш беретіні, жаңа шабыт беретіні, бір сөзбен айтқанда тың серпін беретіні анық. Мәселелерді қозғап қана қоймайды. Жаңалықтармен қатар жаңағыдай бағдарламалар да осы бағытта жұмыс істеп жатыр. Мысалға мынау коронавируске қарсы күрес телевизияның ең сенімді, ең әрі толыққанды ақпарат көзі екенін дәлелдеді. Ахмет Байтұрсыновтың сөзімен айтқан кезде біздің жаңағыдай КТК телеарнасы халықтың үні, көзі, хәм құлағы болу жөніндегі миссиясын атқара береді. КТК қараша халыққа ең жақын арна, оған жаңалықтар қызметінің өзі дәлел. Мәселен, телеарна төтенше жағдаймен карантин уақытында да хабар таратуын тоқтатқан жоқ. Осылайша сын сағатта ақпаратты жеткізудің жаңа тәсілінде ойластырды. Енді жаңалықтардың дәстүрі бойынша тілшілеріміз теледидарда ғана емес, ғаламторда да тікелей эфирге шығады. КТК арнасының контенті жоғары болу үшін жан-жақты жұмыстарды қолға алдық. Енді көрермендерімізді одан әрі көбейту мақсатында диджитал платформасында қоса жүргізетін боламыз. Осы орайда әлеуметтік желі мен сайттарға да көп көңіл бөлеміз. Журналистеріміз оқиға орнында тікелей эфир жүргізіп, оқыс оқиғалар дәл уақытында көрсетіледі. Яғни КТК бұрынғыдан да мобильді жедел ақпарат жеткізетін болады. Сондай-ақ астарлы ақиқаттың да бұл маусымда жалғасы бар. Бағдарлама дүйсенбі мен бейсенбі аралығында 20:00-де көпшілікпен қайта қауышатын болады. Әдеттегідей бұқпасыз, боямасыз болмыс пен ақиқаттың сан түрін ашу үшін журналистер қызу дайындық жүргізіп жатыр. Десе де ұжымдағылар тізгіннің кімге бұйыратынын әлі де құпияда ұстап отыр. Жанашырлығы жоқ адам, баласына да оның мейірім бар деп мен айта алмаймын өз басым. Құдай сақтасын, сізге сондай айып тағылса, қалайды өзіңіз ақтауға тұрсасыз, ол жанталасып. Бұдан өзге мәселеңізді заң аясында ұрыс керіссіз шешуге әрекет етіп жүрген Даудамайсыз бағдарламасының уақыты өзгергенмен бағыты сол қалпында. Әр жұма сайын 20:30-да экранға қайта шығады. Осындай менің нем бар, танысым бар. Соған инстаграмға салса, сіздерге үйге деген ақша жиналады. Күзгі базарлық кино сүйер қауымға да бар. Арнамыз түсірген отандық фильмдер топтамасына да тоқтала кетейік. Соның бірі «Жақыным алыс» көп сериалы картинасы. Телехикая 20 жыл бұрын шалыс басқан келіншектен туған сәби жайлы, ал ежелгі көшпенділер аңыз атты байырғы наным сенім жайында сыр шертетін киноны да арнамыздан көре алатын боласыздар. Отандық мелодрама мен экшн жанрында сериалдар түсірдік. «Жақыным алыс» пен «Дуэль» сериалына 100% күш салдық. Бұған қоса «Алаяқтар» атты қызықтары әлеуметтік маңызы бар картиналарды да ұсынатын боламыз. Барлығы қараша мен желтоқсан айында көрсетіледі. Көрермендерін қалауын қанағаттандыру мақсатында үнемі имиджін өзгертіп, әрдайым жетіліп отыратын КТК арнасы бұл жолы да жүрісінен жаңылған жоқ. Заман талабына сай сапалы бағдарламалар мен жаңалықтардың жаршысына айналған біздің арна қашан да қосулы болсын. Салтанат Шырынхан, Алмас Нұрдос, Қайрат Зиябеков, КТК Алматыдан.